Ассалаумағалейкум баршаңызға, арнама қош келдіңіздер. Бүгін қытырлақ қияр жасау жолын қалай жасайтынын көрсетіп өтейін. Олай болса, бастаймыз. Кеттік. Мынандай ескі манты бар болса, мынандай тұтқасын алып тастаймыз. Мына жерде шұлық болады. Сосын бүйтіп ішіне қоямыз. Осылай түбіне тастаймыз. Немесе сетка душылак тастауға болады. Суды мынадан асырмаймыз сеткіден. Осы шамада құямыз, қазір көрсетейін. Егер үйде үлкен кастрюль болмаса, чайникте жасаған өте ыңғайлы. Чайникпен тез-тез бітіріп аласыздар. Міне жобамен осылай. Бетін су баспай тұру керек. Где-то 5,5-6 литр су кетті. Бұл 16 литр кастрюль. Осы кастрюль өте ыңғайлы. Ішіне 2 бақал кетеді. Енді 10 минут қайнатамыз. Мен сіздерге бір құпиясын айтып кетейін. Енді бұл қытырлақ қиярдың хрен тамырын қоссаңыз, көбірек қоссаңыз, соғұрлым қытырлақ болып шығады қияр. Жапырағы болса, енді тамыр таппасаңыздар, жапырағын қоссаңыздар да, молырақ қоссаңыздар, қияр қытырлақ болады. Солай жасап көріңіздер, кеңес беремін. Кастрюльдерге қайнатуға міндетті емесіңдер. Осындай чайник болса да өте ыңғайлы. Асықыс болмаса бір чайникпен жасауға болады. Мен тез-тез бітіріп тастау үшін осылай кастрюльдерге салып жатырмын. 10 минут ұстаймыз, крышкасын қайнатамыз, бетін жауып қойып, жинап аламыз банкілерді. Сосын ішіне салып, әрі қарай ыстық суларын құйып көрсетеміз. келді қияр, укроп қосылады, қызыл ащы бұрыш қосылады. 2 штуктан саламыз қызыл ащы бұрышты. Егер қатты ащы керек емес десеңіздер, 1 штуктан салсаңыздар да болады. Егер ащыны жақсы көретіндер болса, 2 штуктан салсаң ештеңе етпейді. Қияр қосылады, укроп, қызыл бұрыш, хрен жапырағынан 1 штуктан саламыз, үлкеннен. Қызанақ, түйірі қара бұрыш. Қалауынша сала береміз, керегінше. Ең маңыздысы мынау, хреннің тамыры. Осы хреннің тамырын қытырлақ болып шығаратын осы қиярды хреннің тамыры. Қиып-қиып пышақпен сала бересіздер. Енді мынаны 2 банкіге де салуға болады, 3 банкіге дейін бөліп. Бар болса мол қылып сала беру. Хреннің пайдасы өте мол. Одан кейін салып болғаннан кейін қазір қайнаған суды құямыз үстіне. Қайнаған суды құйып болғасын, жылығанша 20 минут ұстаймыз. Қолмен былай ұстап көргенде жып-жылы болса, төгеміз. Төгіп, қайттан қайнаған су құйып, содан соң 2 қасық уксус қосамыз, 70%-тік уксус қосамыз. Одан кейін тұз қосамыз. Тұздан да 2 қасық. 3 қасық салса да болады. 2 қасық, 3 қасық. Сол. Әрі қарай енді қазір мен біреуін салып көрсетейін. Мен салып қойдым жуантілерге. Бірінші хрен жапырағын жібереміз. Үлкендігі осылай болса, біреу жарайды. Ешқандай қиындығы жоқ. Салып шығамыз. Укропты шашыратып салсаңыз, әдемі көрінеді. Қиярларымызды саламыз. Ешқандай қиындығы жоқ. Салып, ыстық суын құйып, 20 минуттан кейін жылығаннан кейін төгіп тастаймыз да. Қайтадан ыстық суын құйып,
2 қасық уксус, 2 қасық тұз. Енді мына тамыр. Бұл ең қиярды қытырлық қылатын осы жапырақпен осы ғой негізі. Мынау ең күштісі енді. Бұның пайдасы да зор негізі. Біреу, екеу, 3, 4. Егер жоқ болса 4-еу салуға болады. Менде бар. Бар болса мен молырақ саламын. Қазір үстің жағына да салам. Енді тағы да упырып жібереміз. Сала береміз. Спокойно, қиналмай. Сосын сарымсақты сала берсең болады қалауынша. Негізі 2-3 салсаңыз да болады, бірақ мен 4-5 молырақ қылып саламыз. Өзімізден аямаймыз. Дәмі кіріңкірей береді де. Қызанақта жібереміз енді. Қызанақ жібереміз. Енді қарабаш. Өзіңіз қалауынша 5-6 түйір салуға болады. Ештеңе етпейді, мол қылып салсаңыз да, ештеңе етпейді. Мынаны аямау керек, негізі хрен болса. Осы қиярды қысырлататын. Қатты ащы керек болса, 2 бұрыштан саласын. Жай ащы керек болса, солын қырағын кешем, салмай-ақ қойып бұны. Жай ащы керек болса, 1-ден, қатты ащы керек болса 2-ден саламыз. Суын құямыз. Тастаймыз. Осындай қақпақ арнайы сатылады. Екі үлкен қасық уксус қосамыз. Ал енді қайтадан ыстық су құйып толтырамыз. Қайнаған су, ыстық су, қайнаған су құйып толтырамыз. Оппа. Артқа 1, 2, алға. Оп, берекесін бере бар.